белсенді қылып, жүрек қан тамырлары жүйесі жұмысын, есте сақтау қабілетін жақсартып, ойлау процесін арттыруға көмектеседі. Бұл адам организмі үшін аса пайдалы. Қазіргі таңда өнімнің 300-ге жуық түрі бар. Мамандар оны аш қарынға жылы немесе сәл салқын күйде тамақтануға дейін немесе тамақтанудан кейін ішу қажет дейді. Бұл біздің ағзамызды қалай тазалайды? Мысалы мына бокалдағы суды біздің бала кезімізде шырылдап дүниеге келгенде тап таза ағзамыз деп түсіндірейік та. Біз оған жылдар бойы неше түрлі улы тамақтар жейміз, қазір тамақ таза ма сірә? Сөйтіп шылақтарды, токсиндерді осылай ағзамызға жинап аламыз. Мынау уже біз қоршаған ортаның әсерінен ластанған ағзамыздың кейпі дейік та. Соған біздің қарапайым су қалай әсер етеді? Былай ашып көрсетейін. Қарамайын суы осылай тазалайды. Барлық токсиндерді, шлактарды ертіп сыртқа шығаруына көмектеседі. Кәмшат Мұхаммед Каримова бұл өнімді 3 жылдан бері қолданып келеді. Оның айтуынша баласының іші қатып, мазалаған, неше түрлі дәрі-дәрмекті пайдаланғанымен әсер етпепті. Осы өнімнің арқасында баласының денсаулығы қалыпқа келгенін айтады. Балам дәретке отыратын болса, гашоумен тұрып болса, қиналады да мана. Толғатқан әйел адам болса, менен қашып, есіктің артына, диванның артына тығылып, қиналады мана. Ішкі еміне қанап, шығып жүр. Гашоумен отыратын болса, мен құшақтайды бірінші. Терлеп, манағыдай қара сопа алып терлеп, ұлы дәретін зорға шығады.